Ассалаумағалейкум құрметті көрермендер. Мына бортымыздың бір шетін жана айырмен ашып қарап отырсам, мына көң емес уже. Мына топыраққа айналып кеткен да. Көрдіңіздер ме? Мына шуалшандар көңді қорек етіп топыраққа айналдырып жатыр. Бұларға енді азық керек. Мына қарап отырсам бортта азық өте аз қалған. Шамамен 80%, 85%-ын биогумусқа айналдырып жіберген екен. Енді Құдай қаласа ертең кешке ма осы жерге азық салып өтем. Екінші бортымыз. Бұл жерде де азық өте аз қалды. Өткенде 5 сантиметр салып шыққан болатынмын. Қарап отырсақ, қараңыздар. Шуалшандар түнде төбесіне шығады. Шығып төбе жағынан барлығы майдалап, азық етіп биогумус қып жіберіп жатыр ғой. Шуалшан не ғұрлым көп болса, сол ғұрлым тез бізге биогумус өндіріп береді. Қараңыздар. Осы ірі-ірілерін астынан кәулеп жеп, майдалап тастайды. Жалпы шаруашылықта қазірше әдеуір өзгеріс жоқ, барлығы бір қалыпты. Мына жерде огурциларымыз гүлдеп жатыр. Бірақ бұл гүлдер аталық гүлдер, бұдан огурцы шықпайды. Өте жақсы гүлдеп жатыр. Қазір мен сіздерге аналық осы қияр салатын нені көрсетем. Аталық гүл қарапайым болады өте. Қарап отырсаңыздар, енді огурцы қаяқтан шығады, бұдан шықпайды. Огурцы мыны. Қарап отырсаңыз, көрдіңіздер ме? Астында уже огурцы несі бар. Основа дейміз ғой, основа бар. Енді бұл гүл ашу керек, гүл ашады. Сосын аралар бар, құмырсқа, басқа не бар. Аталық гүлден қонып, мысалға сояқта жинап, нектар дейміз ғой. Соны жинап, осы гүл ашылған кезде, осының үстіне қонатын болса, жаңағы, осы жерде будандасу пайда болып, жаңағы осы огурцы бізге не істейді? Түйін салатын болады. Өз табиғат солай жаратылған екен. Жалпы огурцилердің жағдайлары өте жақсы. 2 мәрте сұйық биогумус бердім түбіне. Қолдан үйден жасап. Өте қарқынды жақсы өсіп жатыр бұлар. Күн әбетте аз түсетін жерге жаңағы бойлар кішкентай. Ал күн көзі жеткілікті жерлерде өте жақсы өскен. Құдай қаласа өнім берген кезде мен сіздерге осыны көрсетемін. Биогумус жеген қиярларды қандай болады екен көрсетемін. Мінекей бір араны байқасақ болады қазір. Ұшып кетті. Осы гүлден жаңа не келіп қонған еді осы гүлге. Тамаша шаруашылық қайнап жатыр барлығы. Ауылда жақсы. Ал ендеше күндеріңіз сәтті өтсін. Осындай қысқа бір видео болды. Барша қазақстандықтарға күндеріңіз сәтті өтсін. Келесі видеоларда кездескенше сау саламатта болыңыздар. Видео ұнаған болса лайк басыңыздар, комментария жазып, каналымызға подписка жасап, демеушілік білдіруіңізді сұраймыз. Сау болыңыздар.